Жаңа ғана сөз барысында айта кеттік, Динаның, Дина Нұрпейісова күш туралы. Құрманғазының ең үздік шәкірттерінің бірі, баталы шәкірттерінің бірі Дина Нұрпейісова. Жалпы қазақ өнерінде Құрманғазы мұрасын жалғастыру ретінде де, сазгер ретінде де Құрманғазы және Дина екеуі қатар аталады. Қазақ әлдейлеп Динаны күй анасы деп атайды. Ендіше келесі бір тамаша күйге кезек береміз. Динаның шоқтығы биік көркем шығармаларының бірі ол Бұлбұл күйі. Бұл Бұлбұл күйі туралы қысқаша ғана айтып кетуге рұқсат етіңіздер. Динаның өзінің Нәдия атты бір замандас қызы болады. Ол керемет әнші болады. Ол ән салған кезде кәдімгі Бұлбұлдың үніндей аса бір жағымды әнші әндетет. Оны әнші қыз деген атағы бүкіл төңірекке тарайды. Әрине сол заманның заңы бойынша қызды тұрмысқа береді. Тұрмысқа бергеннен кейін тұрмыстың тауқыметі, қазақ қыздарына тұрмысқа шыққаннан кейін ән айтуға болмайды деген бір салт бар, дәстүр бар. Сол дәстүрменен жаңағы қыз күйеуінен таяқ жеп сол мүгедек болып қалса керек. Бұл енді даланың аңызы. Ал Ахмет Жұбановтың айтуы бойынша Дина өзінің күйшілік, мына импровизациялық талантының, дарынын сынайтын бір ерекше шығарма, даланың бозторғайының үнін домбыраға салған ерекше шығарма деп бағалайды. Бірақ дегенмен осындай аңыз бар екені рас. Ендеше келесі күйді назарларыңызға ұсынамыз. Динаның күйі Бұлбұл. Әй, бәрекелді. Рахмет.